Еліміздің жасөспірімдер құрамасы президент кубогі жолындағы екінші кездесуін өткізді. Грузиямен өткен сайыста бірде-бір гол салынбай, қарсыластар тең түсті. Топтық кезеңнің қорытындысы бойынша отандық футболшылар 4 ұпай жинады. Енді олар 29-шы маусымда өтетін кездесуде 3-ші орын үшін бақ сынайтын болады. Естеріңізге сала кетейік, спортшыларымыз бірінші матчта Қырғызстан құрамасымен ойнап, айқын басымдықпен жеңіске жеткен болатын. Есеп 3-0. Ал Грузия командасы алғашқы кездесуінде Қырғызстан ойыншыларын ойсырата жеңді. Есеп 10-0.